емес сірме құрметті әріптестер сіздерді жаңа оқу жылының басталуымен құттықтағым келіп отыр сондай ақ сіздерге осы оқу жылының басында бірінші сабағыңызға арналған өткен жылғы материалдарды қайталауға арналған ойындар ұсынғым келіп отыр бұл ойындарды өзіңіздің сыныбыңызға және қайталағыңыз келген тақырыпқа сай өзгертіп ала аласыздар ал олай болса бастайық бірінші ойын ә, az Game деп аталады ә, бұл ә, әліппе ағылшын әліппесін бойынша ойын яғни ойынның шарты оқушыларды екі топқа бөлу керек ә, одан кейін ә, тақтаға ағылшын әліппесін ә, әр қатарға бір әрптен жазып шығасыздар Ә, және әр топтың балалары кезекпен жаңа өз тақ, ә, тақтаның өз бөлігіне жүгіріп ә, сол әріпке сәйкес ә, ә, бір сөз жазу керек өткен жылғы өткен сөздердің ішінен бір сөз жазу керек Ә, және бірінші жаз біткен топ жеңімпаз аталады егер мысалы бір топта бес бала болса қайтадан қайтадан бірінен кейін бірі жүгіріп ә, тез тез сөздерді жазу керек немесе сондай ақ бұл ойынды белгілі бір тақырып әр топқа белгілі бір тақырып беру арқылы да түрлендіруге болады мысалы бір топқа ә, food бір топқа close тақырыбын берсеңіздер де болады өте оңай тапсырма бірақ балалар өткен жылғы өткен сөздерін қайталап және де жар арқылы көңіл күйлері көтеріледі келесі екінші ойын кoубой геймe деп аталады бұл да өте қызықты ойын негізінде ә, бұл ойынды да топтық етіп немесе жай ғана екі оқушы ойнау арқылы кезекпен жасауға болады екі оқушы қарама қарсы бір біріне қарап тұрады ә, және мұғалім оларға сұрақ қояды немесе бір қазақша сөз айтады ә, және Ө, Ө, бір, бір оқушы қай оқушы бірінші болып бәң деп айтса яғни жаңа пистолеттің атқан сияқты бір біріне қарап бәң деп атады сол бірінші айтқан оқушы сол сұраққа жауап берет немесе сөздің ағылшынша аудармасын айту керек егер дұрыс айтса өл, ол оқушы жеңімпаз егер қате айтса екінші оқушы бәң деп жауап беру керек бәң деп айтпаған оқушы жауап беруіне болмайды оның жауабы қабылданбайды Ә, бұны да екі топқа бөліп ә, екі топты жарыстыруға болады ә, мысалы қай топ көбірек бал жинайды ә, дұрыс сөз тауып сол топ жеңімпаз немесе сондай ақ бұл топты бүкіл сынып болып яғни ең көп ә, сол орында қалалған, ең көп сөз таба алған бала жеңімпаз болып шықса да болады осылай түрлендіріп ойын ойнасаңыздар болады келесі бізде тик такті ойыны тик так тоу деген бұл крестики нолики дейді ғой орысша сол ойын бұны бірақ сыныпта біз кішкене іс қимыл жасап сондай ойнайтын жаса, ойын Ө, бұл жерде мұғалім тик так тоу ойынындағыдай тоғыз орындықты қойып шығады яғни үш қатарда үш орындықтан қойып шығу қажет иә және сыныпты екі топқа бөледі сұрақ немесе сөз жасырады иә мысалы жаңағы мысалы қаламсап ручка деген сөзді айтуы мүмкін сол сөзді қай топтың оқушысы бірінші табады сол топтың оқушысы барып бір орындыққа отырады Ә, және бұл жерде орындықтарға жай ғана барып отыра салу емес сондай ақ стратегия құрып жаңа тик-так-то ойынында жеңіп шығу керек иә яғни бұл жерде жеңімпаз ә, бір сызықта үш орындықты иеленген иә яғни жаңа горизонталды бір сызықта вертикалды немесе диагоналды үш бірдей ә, жаңағы ә, топтың оқушысы отырса солар жеңімпаз аталады сондай ақ бұл ойынды сөзді қорға жасауға болады немесе сондай ақ verbs вербсті қайталауға қолдануға болады яғни сіз irregular verbs вербстің бірінші формасын айтасыз жаңағы әр топтың баласы оның екінші және үшінші формасын айту керек келесі ойынымыз кабум деп аталады бұл да өте қызықты ойын кәбум немесе сондай ақ бәң деп те айталады бұл жерде де сыныпты топтарға бөлуге болады екі немесе үш топ сыныптың оқушы санына байланысты олар топта өздері ойнайды бұл ойынды мұғалім алдын ала әр топқа ә, жаңа карточкалар дайындайды ол карточкаларда сурет болуы мүмкін немесе ол карточкаларда жай ғана қазақша сөздер болуы мүмкін Ө, немесе сұрақтар болуы мүмкін ә, топта балалар бірінен кейін бірі кезекпен карточканы алып сол карточкадағы тапсырманы орындайды яғни мысалы қазақшадан ағылшыншаға аудару немесе сұраққа жауап беру деген сияқты немесе мысалы жаңағы иррегуляр вербстің үш формасын айту деген сияқты иә дұрыс жасаған карточкада тапсырманы дұрыс орындаған бала карточканы өзіне алып қалады және кезекпен басқалар ашады карточкалардың арасынан сондай ақ кабум деп жазылған карточкалар да болады ол кабум деген карточканы алып қалған бала қолындағы жеңіп алған барлық карточкаларын қайтадан ойынға тастайды ә, яғни ноль болып қалады о және ойынды қайтадан ә, ол бала қайтадан бастайды ә, Алып қалған балалар жағаластырып кету қажет ә, және ә, ең көп карточка жинап алған бала ә, ол жаңағы ойынның пазы аталады келесі бізде домино ойыны домино ойынын барлықтарыңыз білесіздер деп ойлаймын ә, негізінде иә бұл да өте қызықты ойын ә, бізде осылай карточкалар дайындалады сызықпен екіге бөлініп бір жағына осындай сурет екінші жағына сөз жасауға болады немесе бір жағына қазақша бір жағына ағылшынша да жасасаңыздар болады сыныпты топтарға бөлесіздер әр топқа бір жаңа карточкалар жаңа жинағын бересіздер иә yeah, және сол ә, сол бойынша олар сөздерді бір біріне сәйкестендіріп қойып шығу керек мысалы мында ә, клубника және банана деп жазылған бананың жазына банана суретін қойып гарлык осылай кезекпен кезекпен қойып шыққанда оларда сондай бұрыш пайда болу керек иә оны ә, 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 да алдын ала дайындап алу керек немесе осы видеоның астында мен осы домино ойынына арналған әртүрлі тақырыптарда бірақ суреттермен және сөздермен карточкалар осы видеонасында астында сілтемеге салып қоямын сол сілтемеге өту арқылы таба аласыздар тамақ тақырыбында киім тақырыбында отбасы тақырыбында жиһаз тақырыбында әртүрлі тақырыпта карточкалар салып қоямын ә, араластырып алсаңыздар да болады немесе жаңа белгілі бір тақырыпты алсаңыздар да болады әрине ә, бірінші жаңа ә, полный бірінші бұрышты жеңіп біткен ә, топ жеңімпаз аталады сондай ақ бұл жерде мына ә, жерде кішкене қате кетіпті кешірім сұраймын ә, сондай ақ бұл жерде сөйлемде жасауға болады карточканың ә, бір бөлігінде бір сөйлемнің басы екінші бөлімінде екінші сөйлемнің басы болады солай олар бірін кетін қойып сөйлемдер жасап шыға алады иә yeah? солай да түрлендірсеңіздер болады осымен мен ойын ә, варианттарым аяқталды сондай ақ құрметті әріптестер кабум ойынның да ә, бірнеше карточка варианттарын ә, сіздерге қазір осы сілтемеге қалдыратын боламын ә, міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап осы сілтемеге өтіп ә, сіздерге осы ойын түрлері ұнаса лайк басып комментарий жасып қалдырып кетуді ұмытпаңыздар сабақтарыңыз өте қызықты өтуіне тілектеспін ә, сау да саламатты болыңыздар